Çerkeskiden söyleşebiz. Kün aşkı bolsun bağalaca mağat. Radyo berüübüznü başlaybız. Bu jurtlabla ozup bara, kaytıp ayran içip ketken yolaçulardan osmaklap ızlap жүрген алимлеге деребизни халкыбызны сүндөн тарихте сыңгар бир сөз калдырган болгон эсе да хар бири бизге багалады. Белгили адамланы ата бабаларыбыздын сүндөн айтканларын бүгүн аланы туудуклары хамайыл этип жүрөтөбүз. Аллай адамладан көплө тауланы тарында кишиге боюсунмай, каралыгын саклап коңшулага да зарланма жашаган. Карачай милletке сейрсинип сыймактоо берип жазгандылар. Özge tavlunu kolunda sürücü tayağından sonra çok körmey ketkilli de bulgandıla. Bugün süymegellerimiz Allah'ını uçkara sözlerin köptürüp sol hurcullarından çıkargan kesi ötürüklerin de alağa koşup közümüzge torga küreş edili. Aymısına ala da işlerin et edili ama aşkıla kertile bergen bağa bağağa sanaladı. Zorlukka boyusuna kelmegen eski halk Орус империяны сыбыртқысыны алында да тобук бүкмегенди. Аны курамына түшкенинде да антына кертеле калганды. Аллай халкны тамыры, терен, өзеги күчлүү культурасы бай болмай мадары да жокту. Культура ва өмүрлени узагана жыйылган хазнады. Иннет тазалыкны, ачык көрүлүктүн себебин кайдан чыкканын, эркинликни сүйгөн таулада кул психология, учуздук болмаганын акылман киши Ачаповский да сезгенди. Köz gincini içine karay bilgen altın kollu doktor adamlı cüreğin sav halkını innetinde anlagandı. Oyunların da dinevnigini arıyor halda düşürgendi. Bilgili vraç, oftalmologlanı Krasnodar kraydağı şkolun kurağan profesör, RSFSR'ne ilmusunu maktaulu kullukçusu, Sovet alimleri içinde birinci bolup, urulunu kızıl bayrağın algan alim Stanislav Vladimirovich Ачаповский medicinada urunu yolun 20. ömürünü alında başlagandı. 1945 жыл улуу хорламга эки ийик калып операция эле тургалай авышканды кесиди. Краснодар шаарында сау 36 жылны көзүнү баккан клиникага андагы медицина институтунун кафедрасына да башчылык эткенди. Ол жылдын ичинде 1 миллион 200 миң ауруганга караганды. Кеси колу була 60 миң операция эткенди. Николай патшанын үйдөгүсүнөн талай адамны ол сагаттагы баш аристократиядан көпмөнү баккан врачты ол. 1901 жыл императорчы аскер медицина академияны табысканды. Жыл сайын дегенче көз докторлардан кеси кураган каумбабла Шымал Кавказны кыйыр чаул жерлеринде жашаган жамагатларына барып миңлебла адамланы бакканды. 1921-26 жылларда Ачаповский аллай отрядлары ба талай кере Карачайга да келгенди. Аллахты билген ол баккан Карачайлардан бүгүн бүгүчө да саула чыгып калырлар. Ол жылларда жазган диленниктеринен куралганды биз хапарын айта турган. 14 жылынан башлап өлүп кеткинчедери жашоону ар күнүн диленникке түшүрүп барганды. Авушканында динемниклери уак арю хат була жазылган 2-20 чаклы калын тефтери үй бичеси Надежда кызы Татьяна була жашы Владимирге калгандыла. Алдан 4 тефтери Карачайны үсүндөн жазылган затладыла. Ол тефтерле Байрамукланы Фатиманы колуна Краснодарда жашаган журналист эмда тарихчи Темирланы Карачайшын жашы Аминни Субула түшкендиле. 80-жы жылларда Карачай газетинин корреспонденти Байрамуклана Фатима бушу китабын жаза эди. Материал издей барып Темирет улуну үйүндө болгон сагатта ол аңга көп хабарды айтып, Ачаповскийнин үсүндөн Почётный гражданин Кавказа деген китабын сауга да берип ийгенеди. Ол китапны автору Темирез улу Амин кесиди. Бу диренликлени үсүбла халкыбыздын тарыхыны эн табир бети ачылганына кубанама дейди Фатима. Анымла бирге эресени эски интеллигенциясыны алчы адамлары, тавлулага иги көз була карагалларын, шохлук билектилерин узатканларын бүгүнгү төрүлө теренирек билселе игиди. Ачаповский медицинаны профессору болгон кими сөз илмини да профессору эди. 1901 жыл аскер медицина академияда окуй тургандай, Петербург университетине философия факультетинде тил илмуланы курсунда табышканды. Латын була бирге бурунгу урум, немец, француз, инглиз тилдерин да уста билгенди.
Көз ауруаны тінте ілму статьялар жаза тұрғалай, журналлада газетледе Пушкинны, Лермонтовны, Тютчевны дағы да башқаланы творчестваларын сүннен да тінті үш басмалағанды. Аны сүннен китапны жазған санатта аланы қайтарып-қайтарып оқуан Фатима ана тіліні ареулығына, байлығына сейірсінгенін білдіре бізні тауланы үсіннен бұ тұқым бұ қалда пайетлі да жазмағандыла дейді. Бұ тамаша табиғатны қойнында жашап аны ареулығын көрерге мадары болмаған соқырланы жүреге біла жазысынғанды ол. Табиғатқа жылы көзден қараған таулуланы кеслерінен аз сүймеген Ачаповский жұртымызны ареулығын қалай күшілі қалай тап суратлай білгенді. Дінемниклерінде табиғат суратланмаған бір бет жоқты. Ақылман докторыны, қолыны ұсталығын, сөзіні жылылығын, қаламыны жетілігін да ие білген профессор Головин Ачаповскийге «Баян русской офтальмологии» дегенді. Алында айтқанабызша Станислав Ачаповский кесіні отрядлары бұла 1921-26 жылыда Қарачайға талай кере келгенді. Ол көзіңі үшінде 3500 адамны көз ауруладан баққанды. 750 шақлы бір көз операция еткенді. Аны алына ауруғалла қайтып-қайтып баручу болғалары себепли дінемдіклерінде адамла 25000 кере келгенді деп жазғанды. Қолы аяғы қымылдап кел алмағанлаға кесілері барып тұрғандыла. Олау табылмаған көзілді жаяу жүргенділі. Тау әлі дәуа көз ауруладан инжілгелі бек көп болғанын айтадыла. Кесі қиналып жашаған тау мүлінетті адамны қиынын білгенді. Әткен әгілігін да ұнытмағанды. Зуққы пристопны өлігін Түркістаннан келдіріп мұнда асыраған Қарачайлыла Ачаповскіні да пачотны гражданин ұчқылана етіп қарнашча көргенділі. Ачаповский да Қарачайлыға жүрегіла байланғанын ұчқыланшылаға жазған мүсірі письмосында жылы сөзлебіла білдіргенді. Ол письмо «Горская жизнь» газетіні 1926 жыл сентябрінің 17-сінде шыққан номерінде басмаланғанды. Жылтыратма құтналмасша, тауларың тауруға ұшаған. Тапмаса бір жер Кавказша, жан қылыч кебек жашнаған. Ой, ата жұртым, тау жұртым, аванла сені тамырым. Сен сенені ашығым отым, сенге қор болсын бауырым. Сен сенені ашығым отым, сенге қор болсын бауырым. Қарызын сайын қарала, күндіз кече ба қайнайла. Келген қонақны шақыра, алғыш аяқла сыйлайла. Ой, ата жұртым, тау жұртым, алалла сені тамырым. Сен сенені ашығым отым, сенге қор болсын бауырым. Әдетіла атым айттыра, қалал ұрынып түз атлай. Жарық түлеге жол сала, тау көл жүрекла қарашай. Ой, ата жұртым, тау жұртым, аналла сені тамырым. Сен сенені ашығым, sen seneni aşığım otum, sen yapar olsun
aşı umudum, sene kor bolsun bavurum. Sen seneni aşı umudum, sene kor bolsun bavurum. Poeziya tengizge köple kiredile. Алай кәзім айтқалылай, жаланда жүреклерін қайық етіп кергелі өтеріктілі ол теңізден. Таулық арнашыбыз өлмезланы Мұстан Жашы Мұрадин да Аллайланы тізгінінде десек та олы жаңылмазбыз. Ол Қазақстанда Талдықорған тарафыны Кираф районыны Әрназар деген елінде 1949 жылда туғанды. 1958 жылда Мұрадиннің атасы Мұса үйірі бола туған жеріне қайтады. Алай туған елін қызгеніне ол елді әкі үйден сора сүйелген жұрт жоқ еді, жаңыртырға еркін етмейділі да бір қауым басқаншы үйір бұла ол екінші чегемде тоқтайды. Мұрадин 1968 жылда орташ қолыны бошағаннан сора ішілеген азауда терс қолда чегетті, оқуғанда әті Москвада Горки атлы адабият институтыны тауысқанды. Назму жазып, Мұрадин сәби заманында башлағанды. Ашқы пайет болыр үчін, Аллах берген фахмудан сора да көп жазарға, көп оқырға, керектісін біліп, қанығып, қадалып ішлегенді ол. Өлмезланы Мұрадин 10 назму кітап бұла 3 пьесаны автарады. Ол «Батарас» деген эпикалы поэмияда жазғанды. Китапларынан төртісі бұла пьесаларынан бірі сәбилеге талғанды. Аны сәби поэзиясы малқар литературада әнші орын алғанын да чертілге керекті. Мұрадиннің назмыларын оғай, жомақларын оғына азбар айтқан сәбилі аз түйілділі. Сейірмеді да ол сәби поэзиябызыны культурасын болмағанша мейітке көлтіргенді. Мұрадиннің Гошаяқ бейше деген трагедиясына Малқарда Қарачайда да бек сүйіп қарағандыла. Ол трагедия туғанлық деген халқлы аралы түрк театрланы фестивальларында да мақтау алғанды. Аны Тахир ва Зухра деген трагедиясы ва театр Безганис деген фестивальда бек иги пьеса саға саналып дипломба сауаланған еді. Аннан сұры да Өлмізланы Мұрадин Омар Хайамны зәки рубаятларын малқар тілге ұста көкіріп, чынты поэзияны сүйген таулы оқушылаға сыйлы сауға еткенді. Япон, чын, корей, түрк поэзиядан да көп назмы көчіргенді Мұрадин. Жаш поэт Өлмізланы Мұрадин таулы адабиятны зығытында бек фахмулу литераторладан бері болуғы баямды. Ол бізні бек ии поэтлерімізден біріне саналғанына шек жоқты деп жазған еді Құйляны Қайсын Мұрадин үсінінен 1972 жыл доғына. Хоу, Өлмезланы Мұрадин бүгілікте бізні бек ашқы лириклерімізден де, илхамлары инбашларында жүрген поэтлерімізден. Ол Совет Союзын жазушыларыны Союзыны членеді. Қабарты малғарыны Қырал сауғасыны лауреатыды. Өлмез Хайамны сүннен айтқанын оқиық. Дүния поэзияны көгінде Хайамны жұлдызы бек мейік жұлдызладан біреді. Аны жарығы бүгін бүгіче да өмірдені терінінден жұтылып қалмай, жүреклерімізге жетіп, дүния хақ қадар құдырет деген сағашларымызны қозғай, мен соруға жуап үзлетеді. Аллахны құдыретін баям топырақтан жаратылған адам білалық болмаз, алай халық түзін үзлегелі тұрлығы да кертеді. Омар Хайам адам ұлуыны керті ақылман әлемі еді, бек ұлы, бек зәки поэті еді. Адам қиын тынч болса да жашау етіп, бияғы топырақ болып, ол топырақтан қошын еткен қошыншу, ол қошынны чағырдан толтырып, аны төгерегіне жиылған фақырашыланы, патчақланы да сағышларын, ойымларын сыйындыралғанды Хайам төрт тізген назмыларына. Алтын созған ұстача алай ішлегенді, алай еткенді ол зәки поэт харназмысын. Он өмір дегенің ташқа оғына ауыр жүк, ол заманны ішіне көп қыралла түп болып кеткенділі. Көп шахарланы, ойылған қалаларын, құналарын, құн басқанды, жер жұтқанды. Алая Хайамны рубаятлары адам баласы жашаған қадарда үзімізде алтын бүртіктеча чуақ көкте, жұлдыз көздеулеча, теңіз түбінде жауқар мұншақлача, жылтырағалай жаңалай тұрлықтыла. Жашауыны айланш қылач жолларында бірде жырлай, бірде жылай барған адам ұлуға жол нөгерлік еткеллей. Мұрадин көчірген Хайамны 1-2-4 тізгінен оқиық. Бұ дүнияны мағанасы кесібіз. Ақыл эста мағанасы кесібіз. Бұ жер жүзі бағалы жүзі кесі, сыйлы ташы, ол намысы кесібіз. Не келтірі тамламыза бізге? Деп жылайбыз, тықсыйбыз, көзімізге жұқы кермей, жалбарсақ та Аллаха ес бұрмайды.
arta aldı da sözü büzge. Akılın bu dünyanı türlendirmez, yaşau seni mildeu kübikte körmez, çağır kuysan kuymasan da unutma, ozgan günün kaytıp üyüne kirmez. Ata ana bizni suyluyubuz, hürmetlerin akşı geri karayı. Aşab için onu edip dursunlar, her ikimeyin biz göllerin alayı.
Akşam da var, biz de var. Hoy hoy hoy. Seninki bir kızladan o kaydıra uymarca. Beni sürgün cüz de var. Hoy hoy hoy. Seninki bir kızladan o kaydıra uymarca. Beni sürgün cüz de var. Hoy hoy hoy. Çakıla çıldızla o kaydıra uymarca. Cana barıp çıklana. Hoy hoy hoy. Menin alsan turursa o kaydıra uymarca. Nasıbıma soplana. Hoy hoy hoy. Menin alsan turursa o kaydıra uymarca. Nasıbıma soplana. Hoy hoy hoy. Aşta suda verdile oy raketena. Adam gibi gördüle oy raketena. Ancanına varırız oy raketena. Sokranına varırız oy raketena. Ona yaktı alırız oy raketena. Kovun başka salırız oy raketena. Bağalı radio tinglovchi yoldaşlar, biz bunu bula bugünkü radio berüübüznü boşaybız. Anı bardırgan Jan Közlanı Tohtar, zvuka rejissör Kobalanı Ansar, esen kalınız.